Ақтау қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай қала тұрғындарынан сауалнама жүргіздік. Сауалнаманың басты сұрағы 2050 жылы Қазақстанда қалай елестетесіз? Сәлеметсіз, Ақтау қаласы химия-биология бағытына Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымыз. Біз Қазақстанның 30 жыл тәуелсіздігіне орай сұхбат алып жүрген болатынбыз. Қазақстанды 2050 жылда қалай елестетесіз? Қазақстан 2050 жылы бұдан да көркем, бұдан да әсем қала болады деп ойлаймын. Ең дамыған мемлекеттердің арасында кіретін ең жақсы мемлекет болады мен үшін. Қазақстан жақсы көремін. Жауабыңызға рахмет. Алдағы келе жатырған мерекеңізбен құттықтаймыз және сізге сыйлық. Күніңіз сәтті өтсін. Сіз Қазақстанды 2050 жылы қалай елестетесіз? Бір 30 елдің қатарына кіреміз деп, дамыған елдердің арасына кіреміз деп үмітіміз бар. Рахмет көп-көп. Үлкен рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. У нас вопрос вам. Как вы видите Казахстана в 2050 году? Вижу его, что будет зеленый, красивый, с достопримечательностями. Будет развитый и в науке, и в учебе, и во всем, наверное, я думаю. Хорошо, спасибо за ответ, хорошо. Сіз Қазақстанда 2050 жылы қалай елестетесіз? Өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз. Енді компьютерлік қазір заман болып отырғасын, дамыған заман деп ойлап тұрмын. Енді барлығы компьютер бойынша кетеді деп ойлаймын. Рахмет, сау болыңыз. Дамыған жетіске енді бесіп-бесеу. Солай даму үшін бізге не қажет? Дәл қазіргі уақытта не істей аламыз? Бізді туризм дамыту керек сендер. Ақтау қаласында соның ішінде. Бізде не бар, теңіз бар. Соны дамытып. Алда келе жатырған мерекеңізбен жауабыңыз үшін көп-көп рахмет. Қазақстанды 2050 жылы қалай көресіз? Болашағын қандай көремін? Болашағымда шындай деймін. Жақсы болатын шығар, қазір жақсы болып жатыр ғой бәрі де. Сол жақсы болу үшін біз алға қойған мақсаттарымызға жету үшін қандай әрекет жасауымыз керек? Білімді болу керек, білу керек, іздену керек, оқу керек деген сияқты жан-жағына қарап, қазір көп қой мүмкіншілік баратын. Әрбір мына елдің жақсы жақтарын алып, осы болашаққа біздің Қазақстанға қалай айтсам болады? Қолдану керек деген сияқты да бәрінде. Сол басқа да келе жатқан мереке құтты болсын. Сізге рахмет сауыңызға. Мен өз отанымды қатты жақсы көремін. Қазақстан жасасын деймін. Рахмет.